сәлеметсіздер ме құрметті тыңдаушылар мен алматы экономикалық колледжінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің оқытушысы марденова айман жетібаевнамын бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жұбан молдағалиевтің өмірі мен шығармашылығы жұбан молдағалиев 1920 мың жылы, 5-ші жылы қазанда қазіргі батыс қазақстан облысы ақжайық ауданы жыланды ауылында дүниеге келген болашақ ақынның әдебиетке әуестенуі мен өлең жазуға ұмтылған алғашқы талабы оралдың ауыл шаруашылығы техникумында оқып жүргенде басталады 1939 жылы комсомол ұрпағатты атты облыстық жастар газетінде ленин тірі деген тұңғы өлеңі жарық көреді 1940 жылы ақын міндетті әскери қызметке шақырлады да сонда жүріп тұтқиылдан басталған екінші дүниежүзілік соғысқа қатысады әскер қатарынан кеш оралған ақын бір жылдан бастап лениншіл жас қазақ әдебиеті газеттерінде жұлдыз журналында қазақстан жазушылар одағында ксро кеңестер министрлігі жанындағы әдебиет көркем өнері және архитектура саласындағы лениндік мемлекеттік сыйлықтар жөніндегі комитетте новый мир журналында қызмет еткен ақынның тұңғыш өлеңдер жинағы 1949 жылы жеңіс жырлары деген атпен жарық көрді одан кейін қызыл галстық, нұрлы жол жыр туралы жыр ғашықтық көзбен заман тынысы жесір тағдыры қыран дала байқоңыр баспалдақтары мен қазақпын тағы басқа барлық алпыстан астам кітабы әр кезеңде қазақ орыс тілдерінде жарық көріп отырды ерлік пен сезімді қоршаған ортаның шындығын астастыра суреттеу талабын атака батыр туралы жыр ер қабірі әлия солдат сыры жауынгер хаттары сияқты өлеңдерінен көруге болады ақының қиял қанаты дала дастарханы жыр туралы жыр тағы да басқа дастандары бар ауыл түтіні ақ жайық бұлақ жаңалық кең жайылып барады деген өлеңдерінен ауыл өмірін нақты үлкен оймен жырлағанын көруге болады 1970 жылы кісен ашқан поэмасы үшін қазақ кср мемлекеттік сыйлығына бір жылы қыран дала сел поэмалары үшін ксро мемлекеттік сыйлығына ие болды ғашықтық көзбен кітабы үшін ақынға қазақстан республикасының мемлекеттік сыйлығы берілді жұбан молдағалиев бір мың тоғыз жүз жылы алтыншы қазанда алматы қаласында дүниеден өтті жұбан молдағалиев қазақтың азат рухты ақыны оның айқын дәлелі мен қазақпын поэмасы бұл шығарма терең мен, құнды тақырыбы мен халық санасын серпілтті поэма ақынды қазақ әдебиетінің ірі тұлғасына айналдырып оның ақындық даңқын көтеріп есімбін әдебиет әлемінің төріне шығарды тарихтың өн бойындағы қиыншылықтарына шапқыншылар мен жорықтарға төтеп берген ата ерлігі дәл осы шығармада ерекше көрініс тапты ақын мен қазақпын поэмасын лирикалық публицистикалық стильде толғана жырлап қазақтың ұлттық мінезінің қалыптасуына тереңнен үңіледі ел мен жер халықтың ерлік дәстүрі мен рухы байлығы мен қасиеті туралы даңқты жыр өз уақытында оқырманның намысын қайрап азаттық туралы арманының қайта жаңғыруына ықпал етті поэма кешегі тарих пен бүгінгі тарихтың сабақтарын саралап қазақтың жаңа бейнесінің тууына өз әсерін тегізді. жазушының ерлігі кеңестік қатаң саясатқа қарамастан тайсалмай ұлттық болмысты жырлау еді осы шығармадан кейін әр қазақтың бойындағы өр рух бұлқынып ұлттық сана сезім оянды әр азамат өз елі мен жерінің бүтіндігі тілі мен дінінің тазалығы жолында аянбау керектігін түсінгендей күй кешті шығарманың тарихи мәні де осында еді бабалар рухын ұрпаққа аманат еткен туынды бүгінде де өміршеңдігін жоғалтқан жоқ ол тәуелсіздік ұрпақтарын да асқақ рухта тәрбиелеуде жұбан молдағалиевтің мен қазақпын поэмасы әдебиетке де зор серпіліс алып келген өнегелі туынды болды бұл шығарма әлі де отанға деген сүйіспеншілікпен көзсіз махаббатпен жазылған шығармалардың көшін бастап тұр